Исен мысыз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина алғатаба қойбір темылар турында. Шолылар бір юлы қойнар хам сол қынсусыз қолды, мұның сәбәбін иде. Шолына тоғын бір арта объект вандал құлыннан зыян көрген білгісіз отлар мастеравы яңа бинасына хыжум еткен. Укол, еки спрей, йор шолыда COVID-19 вакцинацияның яңа ысулы барлыққа келді. Шолылар бір юлы қойнар хам солқын сусыз қолда шахарда қойнар су сүндіріләшегі турында бар кішіде білейді. Бұ жылы ту сезоны башланғанша гидравлик сынаулар өткәрілі бәлен бәйлі. Ләкін 27-ші комплекста ешаушілер солқын сусыз да қолған. Мұның сәбәбі нәрседен бұ турда біздің тішру түркімі біліп қойтты. Около подъезда стоит машина с водой. Идите за водой. Ну, я знаю, да у меня тут есть. Проблема бірләштірә. 27-ші комплекста яшаушылар бір-бірсі үшін бұршыла. Су ташушыларының келуі турында хабар етішәлер. Шалылар оларға шилеклер, балонлар, шейніклер білән бара. Ең мүхімі көбірәк алып қайтырға. Кранларда су яңадан қайшан барлыққа келуі әліге белгілі түгел. Мне сейчас женщина сказала, что там стоит машина с водой. Вот я и выскочил набрать хоть на чай. Надо и кушать же как-то и варить, и руки мыть сейчас после улицы. А то, что горячее, так еще холодно включили. И таблян труга, конечно, бршулы хэль было балды, кран ночь, сам койнар суда, солкан суда юг. Минду узык сбилес, бутыны мы зашарга пшеребез, шейн куябез, гайлябез, шкебара. Бу проблема на бизнес биктес хэль иттелер, чинки территория без гасу машина блен киттерлген иде. Мана юштырган кшлерге барсына да бизнес рахмет иде, бизнес нетес біз келе. Солкан су авария арқасында сүндірілген. 27-ші комплексның 20-ші йорты янында су өткергіш үзілген. Әлігі орынға авария бригадысы шықты. Бұл хақты Шаллы су каналы предприятиесі қызметкерлері хабар етті. Ремонт ішлері үшін бірнеше сағат кіне керек болған. На время устранения аварии отключили холодную воду. Выставили две водовозки, которые курсируют между домами. В данный момент ведется устранение аварии, чтобы восстановить водоснабжение до конца рабочего дня. Хазіргі уақытта авария бітірілді. Солқын су білен тәйімін ету тұрғызылды. Озіля Шаймухаметова, Ильмира Ғайнеттинова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Йоршылыда тоғын бір арт объект вандал құлыннан зыян көрген білгісіз отлар мастеравы яңа бинасы яныңдағы ұқарифін бұзған. Әлігі хал видео күзету камераларына әлеккен тұлыра хабаршымыз материалында. Хауқ бұзушыны видео күзету камералары ердемінде ошықлы елділар кадрлардан әне қызның харифлер бойынша секіруі көрініп тұра. Дизайн баланың ауырлығына қоршы тұра олмай хәм ерола. Енешеде әбесі ұнығын күзетіп тұра хәм оны тұқтатырға да тұрышмай. Мы изначально предлагали сделать территорию театра закрытой. То есть полностью закрыть забором как бы со всех сторон и открывать только во время показа спектакля. Но администрация города, я их понимаю, она сказала, это такая красивая территория, она должна быть открыта, люди должны гулять там, и мы видим много гуляющих, много фотографирующихся, то есть мы всегда радуемся этому. Түзеліш вақытында оқ театр жетекшілігі вандализм ұшырақларынан арт объектларына именетләштіру үшін именет кампаниясына мүрәжағат еткен. Келешу бірінші күн ішінде имзаланырға тиеш бола, ләкін жемірушілер үлгіррек болып шыға. Бұл хал әлбәтті шахардашларының кейфін бұзған. Ну жаль, что жители Челнов так халатно относятся к театру. Вот, я надеюсь, что это первый и последний раз такое происходит. Ну, это ужасно. Я даже не заметила. Я первый раз сюда пришла. Специально остановилась на машине, чтобы сфотографировать и выложить дочки. Они в Москве живут, еще не видели, что у нас тут такая красота. Мне очень жаль, что так поступают. Зачем это? Непонятно. Ну, очень жаль, что люди не ценят. На самом деле такое здание построили. Мы с сыном впервые сюда подошли, но мы учимся здесь недалеко. И с удовольствием смотрим. Яқынша мәғлүмәтләрге қорағанда зыян 200 мін сум шомасы тәшкел етен. Хазіргі вақытта полиция боланың шахасын білгілей. Әлігі территорияны түзушілерінің соқ қызметі көзеті. Әмі келешекте Арманды Диаманты сөздерінше театр жетекшілігі шақси соқ қызметкерлер ішке оларға планаштыра. Олар тәулік бойы ішлейшек. Лилия Гатсин, Алинар Султанов, яңалықлар.
Укол еки спрей хазер ершолы холкының сойлау мүмкілігі бар. Олар COVID-19-ға қоршы ғадеті ысул білен инъекция кіртіп, ейсен назаль, яғни бұрын ошария вакцинация ясата ола. Хызметеші біз 5-ші шрифаханада болып қойтты. Медицин учреждениесінде ол иммунитетіні яңа ысул білен нығытты. Бір бұрын тишігін ебарға керек, икіншісіне препарат септірілі. Бұл ғадеті бұрынға септіра тұрған дару көбіккіні. Шақты тез һәм ауыртусыз. Шулай оқ аның нәтижелі болуына да ұшанасы келі. Бұл қақта бірінші болып COVID-19-ға қоршы бұрын спрейін қолланушы шәқәрдәшләрі бізді білдірі. Олар арасында 5-ші шифахананың медицина қызметкерлері де пациентлары да бар. Нафтизин сильнее щиплет. Так что очень даже хорошо, никаких неприятных и никакого дискомфорта не ощущаю. Ну, я при вас спутник Ви перенес хорошо, не болел ничего. Температуры не было. Вот сейчас попробовалось вот назальную форму ревакцинации. Назаль ысыл ревакцинацияға барушыларға ғына туры келешек. Ул Prime Boost режимында уза. Бірінші компонент иммун жауабын жібәрі. 21 күннен соң нәтижені күшейте тұрған икінші компонентіні алырға керек. Новой коронавирусной инфекции, насколько показано, уже и изучено, распространяется респираторным путем. И тот защитный барьер, который на входе к инфекции вырабатывается гуморальный и клеточный, это носовые ходы, носоглоточные слизистые, первые защитные пункты при встрече с вирусом. Препаратны кіркеннен соң көп дегенде 3 сағат түш кірмеске, ет кірмеске, ошамасқа, ішмеске тұрышырға керек. Бұл спутник вы яқшы өзләштірілсін үшін керек. Шулық уақытта бары тек табип қына пациентқа нинде ысыл білен инъекция яки назар рәуіште ревакцина ясарға икәнін белгілерге мүмкін. Айзеля Шеймухаметова, Эльмира Ганитдинова, Сергей Вильданов, яңалықлар. Ихтибар Йонган ХВФ 18-ші мектепте үйрені эвакуациясы ұздан ғадеттегіше, мұндай дәрісләріні ғадеттен тұршқалер министрлыға қызметкерлері яңа оқу елінің бірінші күндерінде қорқынышсызлық ойлығы қысаларында өткерелер. Оқушыларға хам борлық педагогик составқа Йонган қорқынышсызлыға қоғыдаларыңыны түгіл, ғадеттен тұршқалер болған ұшырақта өзіңні нешік тұтарға керекілігінде ескертілер толыра қалдағы материалда. Йонған сигнализациясы кенеті шлеп жіберді. Борысына да сыйныфларының бірсінде ұт шығу сәбепші. 18-ші мектепті ғадеттен тұршқалер министрліға қызметкерлері шынды сценарий бойынша үйренулер өткерділер. Шында оқу оқушыларының хам қызметкерлеріне эвакуациялау башланды. Ваше время эвакуации составило 3 минуты 30 секунд. В принципе, время можно квалифицировать как на отлично. Вот. Все молодцы. Такой паники не было. Вот. Все прекрасно знают, как проводить эвакуацию. Мектепте үш эвакуация шығу юлы қоралған. Хәр қотта йонған жиһазлары һәм ут сүндіргішләрі бар. Бина автоматик сигнализация һәм тауышлы хәбәр беру жойылмалары белән жиһазландырылған. Бүгінгі күнде біздің 960 бала оқи мектепте. Аның 16 класы біздің башлангыч класта. Соңа күрә шы эвакуация вақытында біздің түрлі-түрлі ишеклерден балалар уақытында шықтылар. Аның башлангыч класслар икенче башта жилдылар, бүтінісі, әмінда енді зур класслар. Эвакуациядан соң ғадеттен тұршқалер министрлігі қызметкерлері оқушыларға һәм педагогик составқа янған сындыру шараларының нишек файдаланырға һәм бірінші ярдәмні нишек дұрыс итіп көрсетерге икәнлігін искә төшірділәр. Направить раструб в очаг пожара и нажать. Будет подача огнетушащего порошка, вещества, которое потушит огонь. Очень понравилось, много из чего узнала. В дальнейшем, если что-то случится, конечно, нежелаемо, но буду использовать. Ғадеттен тұршқалер министрлігі қызметкерлерінің олған білімлерін текшіру мүмкінлігі болашақ әлі. Планлы үйренулер мектеплерде елына 3-4 топыр өткерілі. Лилия Гатсин, Алинар Султанов, яңалықлар. Бұл сізге жеткіресі сұңғы мәлімет біз дейді. Мен Лилия Гатсин сіздің білен сау болашам. Есен емін болығыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Компания «Толла». Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39.